Bugün biz 2023 yılı şıkkın Kriminalni Gord 3 kinosuna şolu jasaymız. Film osu 2023 yılı şıkkı. Beynemiz basalmay türüp bärimiz kanalımızga tirkilip ötik. Al endişe kettik. Кино басында контейнердің ішінде бір топ бандиттар жүреді. Ол жерге Жосунг деген есірткі тергеуші жігіт келеді. Томо деген жігіт Жосунгқа қарап, "Мынау байлаулы полиция қызметкері" дейді. Жосунгты әлгі байлаулы танып тұрғандай болып тұр. Сосын Жосунг байлаулы қызметкерді ұрып тастайды. Томо оған, "Неге оны өлтірдің?" дейді. Жосунг болса, "Қалай ол бізді байқап қалды?" дейді. Сонда арасында бір жігіт, "Мені аңдып келді" деп қалады. Оны ұрып тастайды. Томо болса, "Болды, енді қателеспеймін" дейді. Сосын оған пакет береді. "Мынау дөңгелек үшін" дейді. Олар есірткінің түрін солай атайды екен. Ең бастысы Жапониядағы бастығымыз біліп қоймасын дейді. Жосын болса, ертең сатып алушыларды тауып алам деп кетіп қалады. Мерт болған қызметкерді орап тастап суға лақтырып жібереді. Екінші күні көшеде бір топ есірткі қолданушы жігіттер жолда бөгет жасаған көліктің иесін ұрып жатады. Адамдар үйіліп қалыпты. Сонда сол жерге Масукто келіп, "Балақайлар, қойыңдар" дейді. Әлгілер болса, "Ей шал, қоя тұршы" дейді. Масукто болса, әдеттегідей керемет техникасымен бұларды ұйықтатады. Ол жерге полиция қызметкерлері келіп, оларды алып кетеді. Масуктоны арнайы басқа қалаға шақыртқан екен. Капитан қасында қаланың бұзықтары туралы айтып кетіп бара жатады. Сосын хабар келіп, жас жігіттердің есірткінің кесірінен мерт болған жайлы айтылады. Масукто сол жаққа барып, мерт болған жас қызды қарай бастайды. Сөйтсе, жас қыз хайпер деп аталатын өте ауыр есірткі түрін қолданыпты. Сонымен қатар, Масукто өзінің тұжырымдамасы бойынша ол қызды біреу өлтірді деп шешеді. Сосын капитанға қоңырау шалып, "Ол қызды біреу өлтірді. Мен өзім айналсам бұл жұмыспен" дейді. Масуктоның қасындағы Киман деген қызметкер, "Бір клуб бар, сонда көбінесе жастар болады" дейді. Масукто мен Киман екеуі сол клубқа барады. Клубтың ішінде Масукто адамдармен сығылысып, өзі жеке жастарды қармақ болады. Күзетте бір дәу адам тұрады. Ол болса, Масуктоға кірмейсің, болмайды дейді. Масукто болса, "Менің достарым үстінде күтіп тұр" дейді. Мына дәу жігіт оның жағына салып жібергенде, Масукто оны ұйықтатып тастайды. "Ә, деме кеттей." Сосын екі жас жігітті байқап қалады. Олар сол хайпер деп аталатын есірткіні ұстап жүр екен. Артынан Масукто дәретхана жаққа барып, бір жас жігітті хайпермен ұстап алады. Ол жерге әріптесі Киман да келіп қалады. Масукто болса, "Біздікілерді шақыр, мынаны алып кет" дейді. Сосын бір мөлбейде отырған тағы да бір жастарды ұстап алып, оларды суретке түсіре бастайды. Бұлар болса, "Не істеп жатсың" деп күшінгенде, Масукто оларды да орнына қояды. Ол жерге бағанағы күзетші досымен келіп қалады. Масукто тағы да күзетшіні ұйықтатып тастайды да қасындағысын құлатады. Би болып жатқан жақта бір жігіт тұр еді. Масукто барып, оны да ұрып жібереді. Осылайша қаншама есірткі қолданушылар ұсталынады. Ал Жосунг пен Томо екеуі дөңгелектерді сатып алатын адамға келеді. Ішінде бастық болып жүрген әйел адам екен. Жосунг әлгілерге сөз беріп, "Бірге жұмыс істейміз" дейді. Мына отырғандар хайперді сатып алуға әуес құмар еді. Сол себепті олар Жосунгтың шарттарына келісіп, бірге істейтін болады. Масукто түнде ұстап алған бір жігіттен Томоның суретін көрсетіп, "Мынаны танисың ба" деп сұрайды. Мына жігіт өзінше, "Блатной, мен сендерге ештеңе айтпаймын. Одан кейін маған кофе дайындап беріңдер" дейді. Масукто болса, "Бөлмені бір тазартамыз ау" дейді. Жігіттер қолдарына мата алып, өзінше шаң сүртіп жатқандай болып камераны жауып ашып қалады. Жаңағы жігіт үстелде жатыр. "Болды, болды, айтамын" дейді. Сосын, "Ол жігіттің атын білмеймін, алайда біздің маңызды қонақ, ол ылғи да келеді бізге" дейді. Масукто болса, "Болды ма, тағы да бөлме тазалаймыз ба" дейді. Сонда мына жігіт, "Айтамын, айтамын" деп қалады. Хироши деген жапондық жігіт айналысады дейді. Масукто адамдарына бұрылып, "Маған Хирошиді тауып біліңдерші" дейді. Содан кейін Масукто мен клубта бірге болған жас жігіт мыналарға, "Есірткіні сататын ол әйел адам" дейді. Масукто болса, "Мен саған ақша төлеймін, сен бізді сол әйелге апаршы" дейді. Есігі жабық клуб екен. Масукто, Киман сосын мына жас жігіт үшеуі кіреді. Күзетте тұрған жігіт, "Сендер есікті сындырдыңдар ма" дейді. Масукто болса, "Жас жігітке сен ба сындырған" деп қалады. Күзетші жігіт, "Мыналарға кетіңдер" деп тұрғанда, Масукто тағы да техникасын әдемі етіп көрсетеді. Ол жерде бір әйел отыр еді. Масукто оған қарамай, бұл жердің бәрін ақтара бастайды. Солайша бір бума дөңгелек тауып алады. Сосын әйел мен күзетшіні отырғызып қойып, сұрақ ала бастайды. Ал осы уақытта Хирошиге басқа қызметкерлер бара жатады, ішінде басшы капитан. Олар Хирошидің үйіне кіріп, бәрін ұстап алады да қаншама килограмм хайтерлерді өздерімен бірге алып кетеді. Капитан Масуктоға қоңырау шалып, соны айтып жатқанда оларды бір көлік қағып жібереді. Алдында отырған қызметкерлер есін жоғалтып алыпты. Артыңғы жақта отырған қылмыскерлер бычыт жаралы. Жағаға келгендер маскалы адамдар. Олар көліктің артынан бағанағы дөңгелектерді алып кетеді. Кетіп бара жатқанда Хирош оларға, "Мені ұмытпаңдар" деп әлсіреп тұрады. Мына маскадағы жігіт оны ұрып тастайды. Сосын олар көлік жөндейтін жерге келіп, көлікті жалға алған үшін сол жердегі адамға ақша береді. Сосын бұлар киімдерін шеше бастайды. Сөйтсе, Жосунг өзінің адамдарымен екен. Жосунг ашулы түрде Томоға кіріп ескертеді. "Немене аузыңды ашып жүрсің? Полиция қызметкерлері бүкіл тауарды алып кете жаздады. Соңғы рет ескертемін" деп кетіп қалады. Масукто емханаға келеді. Қызметкерлер емделіп жатыр екен, ал капитан мүлдем ауыр халде.
екен. Басқа жақта Томоның қарамағында жұмыс істейтін Ким Янг деген көңілді жігіт болады. Біраздан кейін ол жерге Томо өз келеді. Сосын Ким Янгқа қарап, "Осыдан бастап сен Хирошидің басқарған ауданын қарайсың" дейді. Ким Янг қуанып қалады. Масукто болса бөлімшеде отырғанда олардың қасына Жосунг адамдармен келіп, "Біз есірткі тергеуші бөлімінеміз" дейді. "Осыдан бастап біз осы есірткі мәселесімен айналысамыз" дейді. Масукто күмәнмен бұған қарап кетіп қалады. Кейін Чоронг деген көлік сатушы жігітті көрсетеді. Ол кетіп бара жатыр еді, алдында Масукто тұрып алады. "Мынау көлігінен шығып кет жолдан" дейді. Сосын Масуктоға қарап, "Мен карате білемін, байқа" деп тұрады. Масукто әдеттегідей оны да ұйқыға жібереді. Сосын оны отырғызып қойып сұрақ ала бастайды. Бұл жігіт клубты басқарады екен. Сол клубқа есірткі көп келеді екен. Масукто болса, "Жүр бізбен бірге, бәрін көрсетесің" дейді. Жапония жақта бүкіл банданың басшысы бір шал жүреді. Ол осы хайпердің иесі екен. Рики деген өзінің адамын осы жаққа жібереді. Бәрін жазала дейді. Томо болса, Жосунға қоңырау шалып, "Біз біттік. Біреу бастыққа бәрін айтып қойыпты. Енді бізге әскерлеп адамдарын жіберді бастық" дейді. "Мен әзірше дөңгелекті тығып қоямын" дейді. Жосунг осы кезде сатып алушылардың қасында отыр еді. Олар түсініп қойып, "Не болды? Біз келістік қой" дейді. Жосунг оларға, "1-2 күн беріңдер, мен алып келемін сендерге" дейді. Томоның адамдары бүкіл заттарды жинастырып жатқанда, ол жерге Рики адамдарымен келіп, бәрін қырып тастайды. Ал Мосукту болса, клубта жүрген бағанағы көңілді жігіт Ким Янгты ұстап алады. Томо қашып жүреді. Оны соларды сатып кеткен жігіт және Рики ұстап алады. Масукто Томоның мекен жайын біліп алып, соған келе жатқанда көлікте Томоның байлаулы түрін көріп қалады. "Мына көліктің алдында тұр" деп айғайлайды. Сосын көліктен шығып алып, бір-бірден бәрін тарсылдатып ұра кетеді. Бірақ артынан Рики көлігімен Масуктоны қағып кетеді. Сосын олар Томоны алып кетіп қалады. Артынан Рики Томодан бәрін сұрастыра бастайды. Томо айтпай қояды. Рики болса, "Ендеше өзім тауып алармын" деп оны өлтіріп тастайды. Екінші күні оның денесін Жосун көріп қалып, "Әй ақмақ" деп қалады. Сосын Жосунг оларды сатып кеткен жігіттерге барып тарсылдатып оларды ұрады. Сонда жерде жатқан жігіт, "Ол Рики деген жігіт, оны бастық жіберді" дейді. Жосунг болса Рикиге былай деп айт, "Менің дөңгелегіме жақындаушы болмасын" деп айт дейді. Біраз уақыттан кейін суда жүзетіндер алдында мерт болған қызметкердің денесін тауып алады. Басқа жақта Жосунгтың бір адамы дөңгелекті іздеп жатыр. Бір кезде ол жерге Рики келіп қалып, мынаның бытшын шығарады. Екінші күні Жосунг сосын полиция қызметкерлері сол жерде жүр, жігіт мерт болыпты. Жосунгтың қасындағы жігіт, "Біздің клиенттеріміз қайта-қайта қоңырау шалуда, не істейміз" дейді. Жосунг оған, "Түкіргенім бар, кездесеміз" дейді. Олар кездесіп, сатып алушы жігіт Жосунгқа, "Біз келістік қой" деп күшене бастайды. Осы арада төбелес болып, Жосунг бұлардың бәрін қырып тастайды. Көлікте отырған әйелге барып, "Енді бізді ұмытатын шығарсыз" дейді. Масукто әлгі Жосунгтың әріптесінің көз жұмған жеріне барады. Ол жердегі қызметкерлер, "Ол түнде бірдеңе іздеді" дейді. Масукто күмәнмен сол Жосунгқа барады. Ол жерде көмекшісі ғана жүреді. Ол болса, "Жосунг жоқ, кетіңдер" деп өзінше болып жатады. Масукто оның қолын қысып жіберіп, "Сөзіңді түзе" деп кетіп қалады. Жолда Масукто Ким Ман және Ким Янг шу кетіп бара жатады. Ким Янг кәдімгідей көмекші. Ол болса, "Бір яқта бар, якутса басқаратын. Солардың офисіне барайық" деп қалады. Сосын сол жерге барса, Рикидің адамдары жүр екен. Масукто бәрін ұйықтатып тастайды да, сосын оларды алып кетсін дейді. Офистен бірнеше кілттерді қарап жатып, карточкалы кілтті тауып алады. Дәл яқтадағы жазу бар екен. Бірден сол яқтаға аттанады, сөйтіп ішін қазбалап, ақыры судың астынан бір сумка алып шығады. Ішінде сол дөңгелек бар екен. Түнге қарай Рикидің адамдары тамақтануға кіреді. Оларды Жосунгтың адамдары аңдып, Жосунгқа хабар береді. Жосунг болса, "Дайындалыңдар, қазір келемін" дейді. Басқа жақта Чорон көлікті клиенттерге сатпақ болады. Ол жерге Масукто келіп, "Көлікті $3 алыңдар" деп клиенттерге бере салады да, Чоронгты сөйлесуге алып кетеді. Сосын Чоронгқа қарап, "Сенің көмегің керек" дейді. Жосунг керекті жерге келіп қалады. Сол кезде оған Чорон қоңырау шалып, "Дөңгелек менде, кездесейік" дейді. Оған ондай ұсынысты Масукто айтып тұрады. Бірақ Жосунг та ақымақ емес, бірдеңе сезеді. Сосын, "Жақсы, мен саған мекен жайды жіберемін, жалғыз кел" дейді. Масукто бірден кездесетін орынға бірнеше полиция қызметкерлерін шақырады. Ал Жосунг болса тікелей кафеге кіріп, Рикиге жақындап, "Менде ұсыныс бар" деп қалады. Чоронг ақыры кездесуге келеді, ал Жосунг болса қу екен, ол өзінің орнына Рикиді жібереді. Рикиді көрген Чоронг ойбайлайды. Сол жерге Масукто жетіп келген еді, оны ұрып талдырып тастайды. Содан Рики, "Сөмкені аш" дейді, бірақ ішінде ештеңе жоқ, басқа заттар. Ким Ман мен әріптесі отыр еді. Ол жерге Жосунг адамдармен келіп, мыналарды ұрып сөмкені алып кетеді. Рики болса, "Капитан мені алдап кетті" дейді. Полиция қызметкерлері келіп қалады. Рикидің адамдары Масуктоны ұрып жатады. Бір кезде Рикиге Жосунг қоңырау шалады. "Мен сені алдап кеттім, ал сен осылай қаласың" деп мазақ қылғандай болады. Рики ашуланады. Бір кезде қарап қалса, Масукто Рикидің адамдарын ұрып жатыр. Сосын ақыры Масукто Рикидің өзін ұрып тастайды. Ол жерге кешігіп басқа қызметкерлер келеді. Жосунг болса кабинетінен заттарын алып ұшып кетпек болады. Көлікте отырып кеттік деп жатқанда оны Масукто
көлігімен бір соғады. Бірінші болып Жолсуңтың көмекшісін ұстап алады. Содан кейін Мастукто Жолсуңтты қуып жетіп онымен төбелесе кетеді. Сөз арасында Жолсуң оған ақшаны бөліп алайық деп қояды. Бірақ Мастукто оған келіспейді. Қатты ұрып ұшырып жібереді. Сосын кешігіп тағы да қызметкерлер келеді. Бәрі бітіп олар кешкі кафеде отырады. Осылайша кино аяқталады.